Сәлем, достар, сіздермен бірге Рейд Шоу. Енді және де Counter Strike ойнайын деп жатырмыз. Аштым ба? Қазір. Ой, мына реклама шығып кете береді қайта қайта. Бұл менің бірінші видеом. Қатал қарамандарыңды сұраймын. Оны неге айтасың? Неге айтасың оны? Ей, натуре оны айтып қажеті жоқ. Сен де оны айтып қажеті жоқ. Иә. Ютубтан уже миллион подписчигі болған адам қосап айтты ғой. Қайсы енді, басынан бастап істейміз ғой. Әрбір шаг бірінші шагтан басталады деген мақал бар қазанда. Ал кірем, ал. Ал, кірдің, ал. В общем, 10 раунд, 15 раундқа дейін ойнаймыз. Рестарт басасың. Нағыз. Қаяқтан? Е, мә! Просто дайындық болмағандықтан ғой. Ту, мынаның дауысын азайтайыншы осы. Қайдасың, асылым? Қайдасың, ғашығым? Қайдасың, асылым? Қайдасың сен? Мере қаяқта екенін айта сал. Атып тастаймын сразу. Сразу, да. Иә, сразу. Жоғарыдан түсті. Айтпа, Бекжан, Бекжан, айтпа. Жоғарыдан түсті ме? Иә. Ана жерде бүйтіп қозғалып кетті. Иә. Ана, мен сені сол жерде қарап тұр едім. Жоқ, қайтадан не істеп кеттім? Мен сені көріп қалдым, сосын астына түсіп кеттім ғой. Ештеңе етпес. Ондай болып тұрады. Құрметті көрермендер, және де мен ұттым. Ой, қаяқтан атты? Екі төрт жан қалды тастадым. Ой, құрғыр атайын деп жатыр едім, просто оқ жетпей. Я, ойын шықпай жатыр ғой. Бля, жоқ қойсын. Wi-Fi-ға кіріп тұрсың ба? Иә да. Өшті ме? Қазір бір ақ қылдырайыншы сені. Рауан жақсы көретін мылтығын алдым ал. Бірақ, бірақ. Қайсы? Жоқ, новый игра емес. Ане, сен келсең өліп қалдым. Назад бас. Мультиплеер. Ой, бля, сенің дауың. Онлайн ба? Онлайн емес, мультиплеер, сосын локальная сеть. Ананы өз үстіндегісін, иә. Мөлдір қара Ей, көзіңде. Мәдина. Мынау ма? Иә, лан через доступ. Күшті жерді алып алдым. Мынау ма? Мынау ма? Крыша мінген жоқ қой. Присоединиться к игре дегенді бас, присоединиться к игре. Төртжан. Сосын мені таңда. Төртжан бар ма, не? Сосын ана полицияны таңда. Қайсы? Жыртамыз. Ана көк. Сен төртжан бар ма? Ана сары шашты қыз да? Төрт жаның бар ма? Сары. Төрт жаның бар ма? Иә, төрт жаным қалды менің. Е, мен ойнап жатқан жоқпын ғой, е. Ойнап жатқан жоқпын. Өзі, а, түсінбей қалдым, деген шығарады. Сен не үшін жүрсің? Мен көрген жоқсың ба, не? Жоқ. Не? Дым көрген жоқсың ба? Жоқ. О, сен кірдің бе? Білмеймін кімнен екенін. Сен мененсің. Болды, жыртамыз, болды, болды, болды. Мери жалғыз өзі ме? Болды, жыртамыз, жыртамыз. Әңгіме жоқ. А? Неше жан? 100. 100? Ә. Мынау ма? Қаяқтасың сен? Мерей, ты где? Пупсик, ты где? Ой, шошып кеттім ғой. Е, басылып кетті бұрайын жатқан. Мөлдір қара. Ой, атайын деп жатыр едім тіпті. Атқызбайсың ғой сен. Менің Бәрі. атым әдемі бала ма, не? Әдемі баламын ғой енді шын өмірде де. А, Аянды өлтір енді. Аяма. А, Аяманы өлтір, Аяма. Аям, аямай ұрады ол, Аян деген аямай ұрады. Қысқарған атым ғой так. Шын аты Аяма ма, не? Жоқ. Қысқарған атым деймін. Блядь, заебал, бір жерге кіріп алып шыға алмай қалдым. Бұл аяма. Ат жеші енді тез-тез. Тауып алды, ат жүр, аяйсың ба біреудің несі баласын. Ой, есік ашылмайды. Әу. Сен өліп қалдың ба не? Иә. Қай жерде жүр ана? Көрсетейін бе деймін бе? Е, сен мұнды былай қойшы. Шынымен көрсетпеймін, валлахи. Көрермендер не болып тұр? Куә болып тұр. Видеоны қарайсың өзің. Жайлап, жайлап жүр, жайлап. Жайлап. Тықылдатпа. Әне тұр ғой! Я, блин. Қай жерде? Өлтірдік, әдейі өлтіріп тастадық. А, өліп қалдың. Просто менің мылтығымды алып алғансың ғой. В общем, менің артымнан жүрсің бе? Ақша жоқ сенде мылтық алуға. Пистолетпен жүре бер. Мынанша 2000 деп тұр. Бар ғой сенде пистолет. Сонымен осымен жүре бер. Дробовик алмайсың, пистолет деймін. Ал кеттім мен ал. Бірге жүреге, бірге жүрсе ата Қайдасың? алмайды анау бізді, қорқады ол. Екі адам болып жүрсе. Қайдасың? Кетіп баратсың ба? Мылтықтың тек мылтық көрініп тұра ма? Солай шығар. Е, адамың Эй! Ат, ат! Жаман өлтірдің, а? Біреу мақтанып жатыр енді, қайтсын. Қайтсын. Бір рет қана өлтіреді. Сразу өліп қала қойдым мен. қай жерде тұр? Қайсы көрсет маған, Иә, бәй өтірік айтамын. Өзің көрсетіп жатырсың ғой сен. Өз денені көрсетіп жатырсың сен өліп жатқан. Е, несі көрсетпе. Ааа, шошып кеттім ғой құрғыр. Ай, ат шешіп. Ау. А кухняда нені шығарып қойдым, басқа керек тамақтарды алып жеп айран ішіп. Аха. Да, мына жерге кіріп. Жаз. Бұл соңғы раунд деп айтайық. Осыдан кейін қоштасамыз, достар. Соңғы раундта ұтуға тиістіміз, Аян. Түштің бе? Атчай! Қайда білейін, сен шығар деп атпай тұрсың? Қайда көрдіңдер, е? Ана сен дәл артында тұрып алған ғой, сосын атпай жатыр, мынау кім деп. Е, сен де қалай? Мен ана жерде тұрғанмын, қалай білдің, Жоқ, е? мынау қарап тұр да саған. Енді Мынау шығар деп тұрсың. Сосын ат шеш, ат шеш деп тұрсаң, атпай жатыр. Енді осы Көрдік пе? Иә. Сол сен дәл Дәл артында алдында. тұрдың. Аңдыды ма? Жоқ, дәл артында тұр, сосын ол сені мен де ойлап тұр, атпай тұр сосын. Ештеңе етпес құрсын. Е, осы соңғы раунд қоштасамыз сосын. У, шошып кеттім ғой. Сен бе? Мен ғой. Әдемі баламын ғой. Бірақ касканың артынан көрінбей жатыр. Прям жеткен болғандықтан. Өз атқанына өзің шошып кеттің бе? Е, жоқ, мына жерде жаңа жүреді. А? Жүр ме жерден? Таба алмай қалдым. Наверняка. Бір раундтың соңын көрейік. Айтпаймын, иә. Е, менде Алдан. 12 000 теңге бар, неге зат сатып алмадым? Пистолет неге сатып алмайсың? Шіртпей күшпен жүрсің ғой. Әне, мен мылтығымды ал. Сен өліп қалдың ба не? Иә. Тұрма ол жерде, тез-тез алып кет. Оны баспайсың, қаш! Қаш, артында қарашы, енді артына да қарашы, патша. Артында қарашы, саған айтам. Артында қара. Артында қара. Ал енді, шық, шық, жібер. Жоқ, кет, айтпашы ештеңе. Жоқ, айтып тұрған жоқпын. Ну просто стена қатып тұр мынау. Әй, лестницада не шаруам бар? Е, адам көрінбейді ғой мынаның. Достар, бұл қызықты ойын болды деп айтайын. Е, ойын кетіп жатыр ғой. Ой, болды ш-, болды ғой осыны. Қызықты ойын болып жатыр деп айта аламын. Себебі бұл менің бірінші видеом. Е, ойын кетіп жатыр ғой, жынсың ба? Е, ойын не керек? О, қоштас. Так, соң. Ух, міне, міне, міне. Ата! Өлдің бе? Өлтірдім, өлтірдім, саспа. Е, болды. Тышқанды өлтірдім. Ай, аян қатырдың. Мен Мерейді көре сала, мен деп атпай жатқан. Е, адам дұрыс көрінбейді. О, шошып кеттім ғой. Адам дұрыс көрінбейді. Кетші. Қайдасың? Қайдасың, ассалам? А, бірақ қой, бірақ қой, бірақ мен. Қой, қай, сен менің алдымда қашып жатқан. Аян. Бля, ой, өлтіріп жатсың. Аян деп қоямын, білмеймін. Мен шығармын. Саған сөйтіп көрінген шығар ештеңе. Аян алдынан біреу шықса болды бар ғой. О, шошып кетті. Екеуміз ғой бірге жүрген. Біреу шықса бар ғой. Иә. Ата бер. Тек мен болсам атпа, басқа любой адам шықса ата бер, тек мені атпа. Так, мына адам. Досыңды атсаң өліп қала ма? Атпа. Қасыңда жүргенде атсаң өліп қала ма? Тек саған атып қарайын. Жоқ қалай. А, шошып кетті ғой. Өлтірмей қалған ба? Мына непонятно болып тұр, после пожара барып тұр ғой. Кім ұтты? Кім ұтып кетті дейсің бе? Е, мынау. Ат! Қалай атамын? Адам көрінбейді менікінде. Ай, бля, прикинь, дәл қасында кетіп бара жатыр. Я настройка істеп берейінші. Мерей, сен жаңа не болғанын білмейсің ғой. Сен дәл артында тұрып, мен деп ойлап атпай жатыр ғой. Ай. Қайдасың, асыл? А, Ай, ұтатын енді. Я мына настройкасын істеп берейінші. Настройка мылтық көрініп тұр ма сенде? Тек настройка ол соткаға байланысты негізі. Қарашы. Е, Мерей, осы соңғы ойыны. Уж не істеп кетті уж. Қуып кетті мына программа түсіретін. Мына жақта біреу жүр ме? Аян. Аян, кешір. Мылтығың керек болып тұр маған. Мылтығымды алып кеттің ба не? Аян сені өлтірсе бар ғой. Мен де өлем. Е, мынаның қолына мылтық ұстап жүретін қалай өзгертеді? Ат! Ат деп қоямын, бұл не болып жатыр? Жүр ме анау? Білмеймін. Онда не үшін атып жатсың? Мылтық көрініп кеткен сияқты. Сен мылтықтарға атып жүрсің ба сонда? Енді тек мылтық көрініп тұрса не істеймін мен? Тек мылтық көрініп тұр ма не сенде? Қолына тигізі. О, жаңа атпай қалған онда түсінікті болды екен. Фея және де аяма. Аямайды ол, аямайды. Өліп қалдың ба не сен? Иә, өліп қалдым. Айтпай. Айтып отқан жоқпын. Сен мені қарап отырсың ба? Ананы, ана. Анау мені ешқандай қарап отырса. Бері қарай келетін шығар. Е, қайдан біліп тұрсыңдар, е? Е, қойшы. Ей, валлахи қарап тұрған жоқ. Анау мені қарап отыр. Атшы іште. Атшы. Е, е. Қоштасуға тура келеді. Сау болыңыздар, достар.